Латын әліпбиін толық енгізгенше бірнеше жыл кетеді. Тек осы аралықта барлық жағдайды қоғам талқысына салған жөн. Өйткені біз ашық қоғам құруға ұмтылған елміз. Бұл Алматыда бас қосқан қалалық қоғамдық кеңес мүшелері айтқан пікірі. Олар латын әліпбиіне көшу барысын басты назарда ұстап, халыққа түсіндіру жұмыстарын қолға алмақшы. Мемлекет басшысы латын әліпбиіне байланысты қаулыға қол қойғаннан кейін ғалымдар нақты жұмыс істеуге кірісті. Осы тұрғыда тіл мамандары елдің пікірін қоғамдық кеңес мүшелерінен білуді жөн көрді. Сондықтан олар латын әліпбиіне көшудің тиімділігін түрлі ұжымдарға түсіндіру ісінен бастамақшы. Латын графикасын кіргізу арқылы біз белгілі мөлшерде өзіміздің санамыздағы жаңағы санамызды тазалаймыз. Екіншіден осы латын графикасына байланысты әрине қоғамда біраз келіспеушіліктер бар. Ол енді ол науқанның қалай жүретін жаңағы тактикаларына байланысты, апострофқа ғана байланысты дүние. Ол көш жүру түзелетін дүние. Ең бастысы бұл жерде саяси шешім. Латын қарпына көшу жөніндегі саяси шешім. Енді жуығарыда латын қарпын енгізу жөніндегі мемлекеттік комиссия құрылады. Бұл комиссия қоғамның пікірімен санасып, латын қарпының синетикасы мен фонетикасы және синергетикасын ғылыми негіздейді. Ал алдағы екі жылда оны оңай үйренудің тиімді тәсілін ұсынады. Бұл жерде қоғамның өкілдерінің, барлық өкілдерінің дауысы естілу қажет. Өйткені бұл біздің болашағымыздың рухани конституциясы деп айтуға болады. Сондықтан егер де осы бүкіл қоғамның барлығының дауысы және қабылданып, комиссия қомақы жан-жақты жұмыс істейтін болса, онда мынау қазақтың мәдениеті, қазақтың рухани әлемі басқа бір сапалы деңгейге өтеді деуге барлық негіз бар. Латын қарпіне көшу мәселесінде жан-жақты талқылау өткізген қазақ қоғамы болашаққа бейжай қарамайтындығын көрсетті, дейді белді саясаттанушылар. Олардың сөзінше бұл қуанарлық жайт. Себебі әрбір азаматтың ұстанымы елдің болашағын айқындауға негіз болады. Сондықтан рухани жаңғырудың маңызын елге түсіндіру ғалымдарға жүктелмекші. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.